Жақсы, құрметті ағайындар, жолдастар. Мен Семей қалалық желтоқсан қоғамдық бірлестігінің төрағасы Сарманов Тоқтарғазы. Мына біз қоғамдық бірлестік ретінде осында мына 20 жастағы Равиль Волков деген баланы осында қорғауға алғанбыз. Біздің адвокат пен юрист пен осындай міне содан кейін бір айта кететін, мен енді таза юрист емеспін, не емеспін, бірақ мен өзімнің ойымды айтқым келіп кетеді да осы сот жайында. Міне бүгін сотқа келдік. Аяқ астынан сотты болмай қалды. Қаншама адам келіп отыр, Астанадан адвокатша алғызып отырмыз. Оның бәрі қаншама шығындар, бірақ сонда да сот болмай қалды. Неге болмай қалды десек, жәбірленуші келмей қалды дейді. 18 күнде сотқа, хотя алдыңғы сотта жәбірленуші 17 күн қойылған сотта мен келе алмаймын. Тек қана 18 күнде келе алам деп, 18 күні жәбірленуші сотқа келмей қалды. Бірақ біздің бүгінгі соттың болғаны тілегенбіз, соттың болғанын тілегенбіз, және оны бұл жерде журналистер шақырғанбыз, көрсін біздің қандай соттың қалай шешім шығаратын, осы түбіне дейін көрсін дегенбіз. Енді бір ойым айта кететін, бұл жерде негізі сот неге бұны шығармай отырған айтайын, бұл жерде бұлай жүрсе арбасынан, қазақша айтқанда бұлай жүрсе өгіз өлетінін кебін киіп отыр, не ақтай алмайды бұл баланы. Ақтайын десе, мен сіздерге ашық айтайын, бірақ бұл жерде ешқандай фамилия, ат жөндерін айтпаймын, ашық айтайын, бұл жерде прокурорға істі болады, фальсификация жасаған тергеуші осыны өткізген сотқа мына істі, өйткені бұл даже сотқа дейін әлі келмейтін іс болған бұл. Сондықтан үшінші, осы жерде фальсификация жасаған полицейскилер істі болады, және криминалист істі болады, судмедэкспертиза жасаған, оның бәрі жалған, оның бәрін қазір мамасы айтады. Бесінші, осы нені өткізген судебный медициналық сараптама да бұл жерде барлығы іске тартылған отыр. Ал енді ақтамай бұны лучше баланы, 20 жастағы баланы, жерде көрсетейін десем, 7-8 жылға соттап жүрген оларға тиімді, өйткені бұл жерде құда да тыныш, құдағи да тыныш, орысша айтқанда овцы селы и волки сыты болып солай құтылмақшы. Бірақ енді бұл, міне қаншама адамдар мені тыңдап отырсыздар, мен сіздерге айтайын. Осыны тыңдағанда міне мынандай әділетсіздіктің, ертең бұл осы жерде болып жатқан нәрсе, ертең сіздің де басыңызда болады, ертең менің де басымда болады, сіздің көршіңіздің, сіздің туысыңызда, басқаның да басынан өтетінде, мен толық кәміселен бұл таза коррупция айтайын мен сіздерге. Уже беріп тастаған, біріне бір айтып тастаған, бір жеңмен жалғасқан коррупция. Енді болды, мен басқа айтарым жоқ енді осыдан басқа. Үшін өз ойымдағын айттым мен енді. Я являюсь мамой подсудимого Волкова Равиля. Я хотела бы обратиться в компетентные органы. Это мой последний крик души. Я бы хотела, чтобы люди услышали и узнали о том, что здесь происходит. Все наши ходатайства, 99,9% отклоняются. Наши все доводы, наши доказательства не рассматриваются, не принимаются. Сейчас решается судьба нашего ребенка, который здесь ни при чем. Он не виноват ни в чем. И судя по всей документации, судя по всему делу, эти доказательства, они присутствуют. Поэтому я прошу вас принять все соответствующие меры ко всем структурам, обращаюсь, чтобы услышали наш крик души мой и помогли, и как бы восторжествовала справедливость в конце концов. Из-за чего все началось? Расскажите. Бір нәрсе қосып кетсем бола ма? Жаңа ұмытып кетті, айтылмай қалыпты. Мына сот, бізде ашық сот болып жатыр. Ашық сотқа кім кірем десе де кіріп қатыса алады, көшеде жүрген адамдар билікке қатысқым келсе қатысуға болады негізінде. Бірақ неге бұл ашық сотқа бізді міне қоғамдық бірлестікті де кіргізбейді, ата-анасын да кіргізбейді, жолдастарын да кіргізбейді, туыстарын да ешкімді кіргізбейді. Или онда жабық сот жасасын, әлде біздің ашық сот қалай жабық сотта негізі мемлекетімізге бір қауіп төніп тұрса, онда мен білемін, ешкімді кіргізбеуге болады онда жабық сот жасауға. Бірақ неге осыған кіргізбейді? Қаншама және жарайды, алдында карантин деді, анау деді, мынау деді. Енді қазір біз зеленый зонадамыз, маска алыңдар деді, маскамен келдік, перчатка сатып алыңдар деді, перчаткасын киіп кеп тұрмыз, антисептигін сеуіп алып, бәрін сақтап кеп тұрмыз. Бірақ категорически кіргізбейді. Неге? Вопрос осымыз сотқа. Ең бірінші осы сұрақ. Болды, мен басқа айтарым. А из-за чего все началось? Началось все это на дачном массиве. Прошел инцидент между потерпевшим и его собутыльниками. Их было 5 человек. Они напали на моего мужа. Моего мужа судили в течение года. В
теперь полностью все дело на 360 градусов перевернулось. И теперь потерпевший обвиняет нашего сына, который на тот момент даже там близко не присутствовал. То есть, Он лежал в больнице всего лишь чуть больше 10 дней в городе Семей. Потом он долеживал в городе Курчатов еще какое-то время, чтобы наверстать этот 21 день. С диагнозом таким, который после такого диагноза, как минимум, человек должен в коме быть или инвалидом остаться. Он не лежал ни в реанимации, сознание он не терял. Он разговаривал, он даже сразу же на месте давал показания следователю. Даже сколько бывало до сознания. Да, и скорая это подтверждается на скорой, что он, походка была не шаткая, он отвечал на вопросы. То есть я подозреваю, что степень тяжести здесь, она здесь как бы неуместна. Нету этой тяжелой степени, потому что есть такие источники. Мы узнали о том, что травму он получил в 7 классе, именно такую травму, которая сейчас вот проходит по делу. И еще хотелось бы подчеркнуть о том, что 5 человек славянской внешности были очень крепкие, по 2 метра, очень крепкие, были в неадекватном состоянии, очень были пьяны, потому что я это все видела. то есть изначально они обвинили вашего мужа? Да. Он требовал моральный вред, полностью обвинял моего мужа, требовал моральную компенсацию в виде 5 или 6 миллионов. Суд, когда вашего мужа Полностью обвиняли, оправдали, да? Да, полностью оправдали. Теперь переключились на доследование и полностью без каких-либо доказательств, никаких новых изменений по делу не было, но берут статус, вообще он не привлекался сын, а теперь ему статус сразу же определили обвиняемого. А И доказательства того, что сына на тот момент там не было, какие? Есть подтверждающие документы, есть биллинг. Биллинг телефона, да? Да, есть свидетели, которые 5 человек. да, видели. Доказывают. Подтверждений много, но суд это не принимает, ни одно наше действие. То есть прямо на тот момент он находился в другом месте? Да, да. Ну это сами же со стороны правоохранительных органов, они предоставляют сами же эти доказательства. Это прокуратура. А когда инцидент произошел, там были свидетели инцидента? Были? Были, и в деле они все проходят, а относятся почему-то критически. Почему-то суд к их показаниям. отнесся к ним, к этим собутыльникам, они как должны были быть участниками, потому что они сами же признают, что в ходе они дрались, а тут как-то они оказались свидетелями. Они признают, что они дрались, да, у них в руках были палки, они признают это Они все, напали на в него. документах есть это. Инцидент произошел с вами, да? Да, инцидент произошел со мной. А переключились на сына. В течение Тут- года говорили они, что бил это отец, то есть они обвиняли отца, а потом полностью все Есть поменяли подтверждающие показания. документы все. То есть показания поменялись? Все показания поменялись Тот же- полностью. То есть Они дублируют, периодически просто меняются. фамилию, имя, инициалы все поменяли, а остальное все точно. Обвинительный акт вообще. Фальсификация у нас есть на Даже руках, вот ошибки эти документы, грамматические, видео, всё хорошо. аудио, звонки, мы можем это подтвердить, То есть- доказать, но они не принимаются. Биллинг тоже не принимают? Ничего не принимают. Даже государственную эту, хронометраж, это как экспертиза называется, ее тоже не принимают. Государственная. Хронометраж машины мы заплатили, привлекли лицензированную компанию, которая провела хронометраж, как это положено, на той же машине, на которой вот они говорят, что вот они, дети, прилетели. И это даже все суд во внимание не берет, не принимает. Никакие доказательства не принимают. Есть доводы, потому что следователь, который совершил фальсификацию, Подлог. подделку документов, мы это уже доказали, это у нас есть на руках, он АЦ2 с Бураса. Есть подозрения. Есть у нас не подозрения, у нас есть более такие эти, что он в хороших отношениях имеет к суду. Вот из-за этого его и не хотят вызывать. Мы сами были лично вот свидетелями. Мы оказались невольными Да, свидетелями. и нам Суд- просто говорят открыто, суд что скрывает черное это. белое, пытаются переубедить. Мы сами были свидетелями вот этого эксперимента. всё да. зафиксировано. И даже на видеосъемке есть наша машина, наши лица. Следственный эксперимент шел? Да, да. Да, Его мы оказались фальсифицировали. невольными свидетелями. Когда следователь Адилев представляется криминалистом Жуманкеновым. Я считаю, что это вообще Если сейчас так, если должностное Адилева преступление. вызовут, он даст клятву перед судом, там уже можно назначить почерковедческую экспертизу и вылезет, что он другим именем прикрывался. Мы это потому что сами видели. Там еще в документах подделка подписи, это
Он не имел права такую Он не имел экспертизу. права так. Это Есть должностное теле- преступление. Есть я считаю. телефонный звонок, который капитан Пупков говорит, ну да, говорит, а что здесь такого? Здесь, говорит, ничего такого нет, говорит. Он, говорит, представился другой фамилией, но, говорит, это была съемка, говорит, с потерпевшим. Это значит, можно так делать. Они, Мне значит, кажется, имеют право сажать людей. То есть любой неквалифицированный человек может прийти и... Да. Ну, Ну, по их мнению, да. это так. Но мы считаем, что это должностное полнейший беспредел. преступление. Это должностное преступление. Поэтому я еще раз хочу призвать все компетентные органы, чтобы разобрались в этом бардаке. Я считаю, другим словом я не могу назвать. Это полнейший бардак. Это полнейшая несправедливость, это полнейшее беззаконие. Потому что вообще это дело, оно не должно быть даже передано было в суд. Я так считаю, это мое мнение. Есть только показательные его собутыльников, их как бы свидетельские показания, есть экспертиза, больше нет ничего. С нашей стороны доказательств очень много, но они как бы не принимаются судом. А в деле есть то, что они в неадекватном состоянии, в алкогольном опьянении? Подтверждается, подтверждается, Экспертиза конечно. есть. Зарегистрировано. То есть они в алкогольном опьянении были, да? Была психолого-психиатрическая экспертиза, где доказано, что действительно наши свидетели, что они не обманывают. Назначалась психолого-психиатрическая экспертиза. Психолого-психиатрическая экспертиза говорит, да, что наши свидетели говорят правду. Все, спасибо. Рахмет. Всего доброго.